Қазақстандық бақ өкілдері Брюссельде Еуропаның осы саладағы тың тәжірибесін игеруде. Әріптестеріміз мұндай мүмкіндікке Еуроода Қазақстан әріптестік пен ынтымақтастықтың 25 жылдық атты журналистер байқауының жеңімпазы атану арқылы қол жеткізіп отыр. Байқауды Еуропалық одақтың Қазақстандағы өкілдігі Қазмедиа мектебімен бірлесіп ұйымдастырған болатын. Мақсат Қазақстан мен Еуроодақ арасындағы байланысты кеңейтіп, отандық медиа кеңістікте Еуропалық одақ туралы ашық диалог қалыптастыру. Республикалық байқауда 100-ден жүйрік шыққан 6 журналистің бірі Қазақстан Атырау телеарнасының тілшісі Орынгүл Бектілеуова. Журналистік зерттеу бағдарламасының авторы Қазақстан мен Еуропалық одақ қарым-қатынасының 25 жылдығына 25 минуттық хабар жасап жеңімпаз атанған. Орынгүл әріптестерімен бірге Брюссельге сапарын Еуропалық комиссияның Еуропалық парламенттің жұмысымен танысудан бастады. Ең маңызды деген мемлекеттік органдарда жиындарға, жиналыстарға қатыстық. Бұл жиналыстарда өте өзекті мәселелер қозғалды. Соның ішінде екі ел, яғни Қазақстан мен Еуропалық одақ арасындағы, сондай-ақ Орталық Азия елдерінің арасындағы қарым-қатынастар, сауда, экономика, адам құқықтары мәселелері жөніндегі өзекті тақырыптар қозғалды. Бұл үлкен жиындарға журналистерді қатыстыру өте дұрыс ойластырылған деп ойлаймын. Ақпараттық агенттік, газет, телерадио журналистері Еуропарламент өткен адам құқықтары жөніндегі халықаралық конференцияға қатысып, Еуропарламент депутаты Эветта Григулимен кездесті. Сонан соң шетелдік әріптестермен өзара тәжірибе алмасты. Еуропарламенттегі кешегі жиынның өтуі және журналистерге қызмет жасауға, ақпарат таратуға барлық жағдайын жасалғандығы ұнады. Ақпаратты ашық беру ғой негізі. Журналистердің ақпараттыққа қол жеткізуге мүмкіндіктің молырақ деп ойлаймын. Сол жағынан біз үйренеріміз әлі де баршылық деп ойлаймын. Еуропалық институттар мен медиа пулын зерттеуге арналған бір апталық тағылымдамаға келген журналистерді еліміздің Бельгиядағы елшісі Айгүл Құспан арнайы шақырып қонағасы берді. Ел мен елді елдестіріп жүрген елшімен тілшілер біраз сұхбаттасты. Төртінші билік өкілдері ертең Еуропалық одақ Орталық Азия сыртқы істер министрлерінің отырысына қатысады. Сол жиында Еуропалық одақтың сыртқы істер және қауіпсіздік саясаты жөніндегі жоғарғы өкілі Федерика Могеринимен кездесу жоспарда бар. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Брюссель, Бельгия.